Сонымен сарапшылар Астана процесінің кезекті кезеңінің нәтижесін жоғары бағалап отыр. Келіссөздер барысында Ресей, Түркия және Иран өкілдері Сирияда қауіпсіздік аймақтар құру жөніндегі меморандумға қол қойған. Бүкіл араб елдеріне таратылатын ең ірі газеттердің бірі Аль-Хаяттың Мәскеудегі бюро жетекшісі Раид Джабердің пікірінше, бұл Сириядағы шиеленісті саяси жолмен реттеу ісінде елеулі жетістік болды. Әрине, бұл өте дұрыс қадам болған. Қазақстанның арқасында атысты доғару тәртібін қамтамасыз етуге нақты қимыл қабылданғанына көзіміз жетті. Бұл мақсатқа әлі толық жетпегенмен істің басы бар. Астанадағы келіссөздер Женевамен байланысты, астанасыз Женевада табысқа жете алмаймыз.